нұр партиясы төрағасының бірінші орынбасары бауыржан байбек түркістан облысының созақ отырар және жетсай аудандарына жұмыс сапарымен барды шалғай аудандардың тұрғындарымен кездесіп олардың өтініштері шағымдарына назар аударды сондай ақ 2500 ден астам шаруа қожалықтарының басты мәселесі ағын су жетіспеушілігін шешуді қолға алатынын мәлімдеді жетісай ауданында бауыржан байбек абай ауылының тұрғындарымен жүздесіп олар үшін аса өзекті болып отырған егі алқаптарын суару мәселесінің мән жайына қанықты мұнда бірнеше жылдан бері 2600ден астам шаруа қожалықтары пайдаланатын к 30 суару каналын қайта қалпына келтіру аяқталмай келеді партия төрағасының бірінші орынбасары бұл мәселені ауыл шаруашылығы және табиғи ресурстар министрлігінің қатысуымен егжей тегжейлі талқылауда жоспарлап отырғандығын жеткізді ана жоспар бойынша қанша қанша, қанша пункттері бар ішінде қандай беріңізші маған мен сосын көрейін мен қазір Нұстан қаласына қайтқан кезде министрді ә, жауапты адамдарды бәрін жинап өзім жиналысты ашық түрде адамдар шақырып партиялық ә, бақылауды күшейтіп қоғамдық сол ашық түрде ол жиналысты өткіземіз айтсын нақты қалай болады не болады қалай шешеміз деп түсініксіз ғой енді әрине ол қиыншылықтар да көп бірақ енді компания алған соң орындау керек түркістан облысына жұмыс сапар барысында билеуші партия басшылығы жетісай қаласындағы 1964 мың салынған апатты жағдайдағы емхананың орнына жаңадан бой көтерген қалалық емхананың ғимаратымен танысты тиісті медициналық жабдықтардың толық жеткізілмеуіне байланысты бұл нысан бірнеше айдан бері пайдалануға берілмей келеді жергілікті билік бұл мәселені таяу арада шешеміз деп сөз берді Сондаяқ ақ бұл күні бауыржан Байбек Қазбек ауылына да барып облыстағы ізгі жүректі кәсіпкерлердің көмегімен баспанаға қол жеткізген отбасылардың жағдайымен танысты бақытты отбасы партиялық жобасының аясында облыста қиын жағдайға тап болған отбасыларға қолдау көрсетуге бағытталған қамқорлық қайырымдылық бағдарламасы табыста жүзеге асырылып келеді Жетсай ауданда әлеуметтік қолдауды қажет ететін 141 отбасы тіркелген өңір басшылығының бастамасымен олардың әрбіріне Нұротанның мүшелері мен жақтастар арасынан кураторлар бекітіліпті 86 отбасыға материалдық көмек көрсетілген демеушілік қаражаттың есебінен 10 мұқтаж отбасыға үй салынып отыр еске сала кетейік елбасы тапсырмасы бойынша нұр отан партиясы бірнеше айдан бері үкіметпен және өңірлік филиалдармен бірлесе отырып алдағы 5 жылға аудандарда қалаларды және облыстарды дамытудың жаңа бағдарламасын әзірлеп жатыр аталған бағдарламада әрбір жекелеген өңірдің жергілікті ерекшеліктері ескеріліп азаматтардың нақты қажеттіліктері көрініс табатын болады осы жұмыстардың аясында нұр отан партиясының басшылығы еліміздің барлық өңірін тіпті шалғай елді мекендерін де аралап шығады түркістан облысындағы шаралар аяқталған соң бауыржан бәйбек бірден Қызлорда облысына жұмыс сапарымен аттанды